Сәлем, достар! Мен Лаура Қайырбекқызы, тибет медицинасының маманы. Сіздерге жаз кезінде балалардың бойын қалай өсіріп алуға болатынын айтып жіберейін. Мынандай бізде екі өнім бар. Рыбий жир, бұның ішінде өте мықты глубоководный дейді, терең теңіздің астындағы балықтардың басындағы, көзінің айналасындағы майлардан жасалған, ішіндегі ЭПК, ДГК кислоталары, емдік қасиеті жоғары, 60%-ке дейін баратын сондай тамаша, ғылыми жетістіктердің ең ақырғы зерттеулерімен пайдаланылып, мына осындай өнім жасалған. Осы балық майы бізде, рыбий жир, ішінде өте мықты витамин К бар, одан кейін витамин Е бар. И бұл жәнегі бүкіл біздің организміміздің миының жұмысын жақсартып, бізге тамақпен келетін, одан кейін мынандай кальциймен бірге, осы кальцийді сүйектерімізге де сіңдіріп, мына скелеттерді өсіретін мықты механизмі бар. Мына сияқты кальциймен бірге пайдалануға болады. Екеуінде де 120 капсуладан. Бұл жаңағы кальций, нано кальций, аузыңызға салып үгітсеңіз, тез үгітіледі де, мына тілдің астында 40 сосудтар бар, сонымен сразу қанға сіңіп кетеді. Ионный кальций. Бұл жаңағы сіздің сүйектеріңізді бәрін өсіре бастайды. Міне, мына сияқты өте сондай тамаша, 100% натуральный. Бұл енді өте сондай мықты швейцарский качестводағы витаминдер. Қазір балаларға қауіпсіз, 100% өсімдіктен жасалған, халықаралық сертификаты бар. Міне, осындай өнімдерді пайдаланып, менің өзім ұлым осыдан, рыбий жирдан екі банка, мына кальцийдан екі банка ішіп, подросток кезінде, сол 14 жасында бойы бір жылда 10 сантиметрге өскен. Сондықтан мен уже соны басымнан өткізген соң, сіздерге де көп жаңағы бойларыңызды, балалардың бойын жақсы өсіртіп алуға, әсіресе жаз кезінде табиғаттың өзі бізге көмектеседі. Жаз кезінде тіпті де жақсы мыналардың бәрі жұмыс жасайтын болады, күн сәулесімен өте жақсы өсіп. Міне, тапсырыс беріңіздер. Мына менің номерім, WhatsApp номерім, міне, 8 708 842 36 38. Осы WhatsApp номерға хабарласып тапсырыс, жаңа Астана бойынша бізде бір күнде, басқа региондарға 1-2 күн ішінде жеткізу, тегін жеткізу, тегін. Егер де заказ берсеңіздер, тегін жеткізіп береміз. Міне, хабарласыңыздар.